Қазақстанға оралып жатқан қандастарымызға елде қалуға жағдай жасау керек. Соңғы жылдары Қытайда саяси жағдайға байланысты 5 бірде отандасымыз елге оралып босқын статусын сұрағанды. Алайда Қазақстан жағы босқындар жағдайы туралы халықаралық конвенцияны қабылдай отыра бұл мәселені шеше алмады. Өйткені соңғы бір жыл ішінде Қытайдағы саяси жағдайға байланысты 5 бірдей қандасымыз елге келіп босқын мәртебесін сұраған болатын. Өкінішке орай босқындардың жағдайы туралы конвенцияны ратификациялап өзіне халықаралық міндеттемелер ала тұра осы азаматтардың барлығының жақын туыстары Қазақстанда тұрса да бірде біреуіне босқын мәртебесін бере алмадық. Сондай-ақ сенатор Қазақстанның көшіп жатқан азаматтардың көбеюіне алаңдайды. Ресми дерекке сүйенсек, 1991 жылдан бастап 2018 жылға дейін Қазақстанда халық саны 11% артса, ал көрші Өзбекстанда 60, Тәжікстанда 68%, Қырғызстанда 43% өскен. Халық саны бойынша Қазақстанға төніп отырған қауіп, елден көшіп кетіп жатқандар саны артты. Соңғы 25 жылда Қазақстаннан басқа елдерге көшіп кеткен адамдар саны 3,7 миллионға жеткен. Елден кетіп жатқандардың 44% 15 пен 34 жасқа дейін жастар. Сенатор бұл жағдай еңбек ресурстарының тұрақты азаюын көрсетеді дейді. Қазақстанда халық санын көбейту үшін үкімет шетелдегі қандастарымыздың елге оралуын ынталандыратын мемлекеттік бағдарлама енгізуі керек. Елдегі халық санын арттыруда шетелдегі қандастарымызды қолдаудың ынталандыру бағдарламасын, яғни оларға әлеуметтік экономикалық қолдаудың кешенді шараларын қамтыған арнайы мемлекеттік бағдарлама қабылдауын қажет етеді. Көрші Ресейде өз отандастарды ерікті көшірудің мерзімі шектелмеген мемлекеттік бағдарлама қабылдады. Қазақстан үкіметі жоғарыда аталған мәселелерді жан-жақты қарастырып, этностық көш-қон жұмыстары өркениетті елдердегідей нақты бір жүйеге түсірсе деген ұсыныс тілек білдіреміз. Қазір әлемнің түкпір-түкпірінде 7 миллион этникалық қазақ тұрады екен. Бұл Қазақстанда тұрып жатқан 18,5 миллион халықтың 38% құрайды. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Елордадан.